Өскемендегі тарихи өлкетану музейіне сараптама жасау үшін Сақ дәуіріне тиесілі 17 жастағы Бекзаданың сүйегі жеткізілді. Ол Тарбағатай ауданындағы Елеке сазы қорғанында жерленген. Алтын бұйымдарға толы қорымның ерекшелігі оны ешкім тонамапты. Бірегей археологиялық жәдігерлер жайлы әріптесім Мерей Мұратханқызы тарқатады. Өскемендегі өлкетану музейінде ғалымдардың халықаралық консилиумы өтті. Қазақстан мен Ресейдің білікті антропологтары Елеке сазы қорғанынан шыққан адамның сүйектерін зерттеп жатыр. Ол біздің заманымызға дейінгі 7-8 ғасырда өмір сүрген бозбала. Ресей ғылым академиясының өкілдерін дененің мумияланғаны қатты таңғалдырды. Бұған бас сүйегіндегі саңылау дәлел. Біздің ойымызша адамнан мумия не қуыршақ жасаған, онымен барлық қоғам өкілдері қоштасуы керек болған сияқты. Мына саңылаулар оның өлімінен кейін денені сақтап қалудың амалдарын көрсететін секілді. Сақ тайпаларының денені бальзамдап мумиялау бойынша жоғары технологияны меңгергенін археологтар да растайды. Көшпенділер металлургиядан да құралақан емес еді. Қорғаннан табылған әшекейлер олардың дәлме-дәл өлшемдері сақтардың тұрмыс салтынан дөп хабар береді. Бұл оларда технологияның, сол заман үшін жаңа технологияның дамығанын көрсетеді. Сақтарда шахталар ашылған, кен орындары да табылды. Бұл олардың бірегей ел болғанын айғақтайды. Сол замандағы адамдардың ерекшелігін ғалымдар ғылыми дәйектермен зерделемек. Бұл үшін қорымнан табылған адамның сүйек тіндерінен ДНК үлгісін алады. Есік қорғаны басқалары табылды, талдыдан ашылды, шіліктіден олардың барлығы тоналып кеткен болатын. Мен жерде тоналмаған адам таптық, содан кейін дене мүрдесі, бас сүйегі бәрі жақсы сақталған. Сондықтан дағы бұдан өте үлкен информация алуға болады. Ел шығысында әлі талай археологиялық жаңалықтар ашылатыны анық. Өйткені бір ғана Тарбағатай ауданының өзінде ерте темір дәуіріне жататын 200 қорған өз зерттеушісін күтіп жатыр. Мерей Мұратханқызы, Вячеслав Ветлугин, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24.